Елде Наурыз бағдарламасына қатысып іріктелгендер енді ипотекаға өтінім бере бастайды. Бұған дейін отбасы банкке құжат тапсырған 38320 азаматтың 12000-нан астамының аталған бағдарламаға қатыса алатыны анықталған. Бір қызығы, үміткерлердің көбі ер азаматтар. 7151-і отбасылы, 9100-нің кәмелетке толмаған жас балалары бар. 47% әлеуметтік осал топ өкілі ретінде үй кезегінде тұрғандар екен. Сондай ақ ең жасы 18-де, Шымкентте тұрады. Политехникалық колледжде IT мамандығында оқитын студент екен. Оған отбасы банктен депозит ашып, алғашқы жарнасын жинақтауға ата-анасы көмектескен. Студент Алматы қаласына пәтер сатып алғысы келеді. Кешелі бері банкке өтінім беру басталды. Банк мақұлдаса, қатысушылар желтоқсанның ортасына дейін өзіне пәтер іздеп табуы керек.